Assalamu alaikum kanal көрермендері. Бүгін міне біз ешкіге система салайын деп жатырмыз. Кеше шамал отравление болып қапты. Соған мына қалай система салу әдісін қазір сіздерге көрсететін боламыз. Бұл жерде система салу үшін күре тамыры бар. Осы күре тамырдан инені былайынан саламыз. Сол уақытта жақсына алатын болады. Ешкінің қаны қою екен. Мына инеміз болмай жатыр. Ішінен жай өтіп жатыр. Қазір жуандау инемен саламыз қазір. Одан кейін осыны гемодез деген мынау сіздерге көрініп жатыр ма? Осы гемодез деген осы система өте жақсы, өте пайдалы біраз нәрсеге. Бұны сиырларды қан сүйек деген ауру болады. Сол уақытта да осы гемодезді салады. Егер де аптекаларда болатын болса, молынан алып қойғандарыңыз дұрыс. Себебі гемодез көпшілігі қазір табыла бермейді. Шамал кеше ашыған жем жеп қойыпты. Содан отравление болып тұр қазір. Қазір системаны осыны саламыз. Мына қазір осы жерде күре тамыры бар. Соған инені көлденең саламыз. Осылай ішінен қан ағу керек. Сол уақытта системаны қоса береміз. Осылай тамшылап тұрады. Осылай салсаңыздар болады. Ешкіге, қойға, осы төрт түлік малдарына системаны осылай салуға болады екен.